Міне, достар, біз мынаны аштық. Мен Ішінен көгін. мынандай Мен көгін. жұмыртқалар шықты. Так, Сен. Аяла, саған міне біреу. Мансұрға біреу. Мансұрға біреу көк. Мынау саған қызыл біреу. Қызыл саған біреу. Ал мынау папа екеумізге бір бірден. Ашыңдаршы, ал. Давай, ашып көрші, көрейік. Қандай болады екен іші. Обычный. Кәне. Обычный мынандай киндер екен, иә? Тістеші, кәне, тісте. Попробуй. Кәне, ішін көрсетейік. Іші мынандай екен. Жай шоколадка екен. Дәмі қандай? Киндерға ұқсай ма? Да. Мансұр? Кәне, көрсетші. Тура киндер Ұқсай ғой. ма киндерға дәмі? Тура киндер. Мына- Достар, Аяла мен Мансұрдың каналына қош келдіңдер. Бүгін осындай папа бізге сыйлық алып келді. Вау, қандай күшті сыйлық. Мына қарасаңыздаршы, целая корзина сладостей. Бізде жаңа жылдық сыйлықтар әлі продолжается. Қазір осыны ашып, ішінде не бар екенін бірге көретін боламыз. Кәне, Мансұр, көмектес, ашыңдар. Ана айналдырды. Бұл. Ух ты! Кәне, мынаны аш. Әке, мынау. Мынандай. Қазір бірінші ашып алайық. Вау. Мынандай бар екен Кәне. ғой. Ух ты, мынандай бізде, мынау бізде шай ма екен? Кажется, шай сияқты, новогодний фигурка. Жаңа жылдық шырша, міне, күшті екен, қып қызыл. Әке, Қазір соңынан ашамыз. Мына жерде бізде не бар? Вау, мынандай күшті конфетка, жұмыртқа конфеткалар бар балық екен. сияқты. Иә, киндер сияқты. Үш қызыл, үш көк екен. Сосын, достар, мынандай шай бізде шықты. Кәне, көрсетсеңдерші, сендер өздерің алып шық. Кәне, Мансұр, көрсет. Ұста. Рафаэлло емес бұл. Рафаэлло емес қой бұл, Мерси. А, ой. Емес. Рафаэлло басқа ғой. Сосын не бар екен, кәне? Мынандай Милквейдің печеньесі бар екен. Большая Оның ішінде шай. шоколадка. Мынау күшті печенье тәтті. Милквейдің мынандай дәу шоколадкасы бар екен. Вау, супер. Мына тағы да Кәне. мынандай. Көрсетші, Аяла. Ұста. Мынандай жаңа жылдық коробка шоколад бар екен. «С Новым годом» дейді, жасыл, әдемі екен. Мен аламын. Ішінде мынандай печенька бар екен, міне. Көрсе? Мындыра. Мынандай кофе шықты ішінен. Және мынандай печенька шықты. Мына жұмыртқа да жеп көрейік. Столько всего міне шығып жатыр. Жұмыртқа да. Қазір жеп көресің бәрін. Міне, достар, қараңыздар, қаншама заттар бар екен. Қазір қоя тұр. Міне. Неше зат шықты ішінен? Санаймыз ба? Иә, давай санайық. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13. Ой, мынаны Вау. санап біттім. Ылғи күшті күшті заттар екен. Ана қараңыздаршы, мынау жаңа жылға екеуі кәдімгідей күшті. Оның ішінде жоқ қой. Оның ішінде шай бар. Міне, достар, міне коробка. Мынаның ішінде мынандай шықты. Аха, міне, да, жаңағы корзинкамызды аштық. Қазір енді осы заттармен мына шайды қойып, қазір міне, или мына кофені қойып, осы тәттілермен қазір бірге шай ішетін боламыз. Давайте мынаны бірінші жейік. Мансұр мен Аяла бізде мынаны ашып жеп көреміз дейді. Мынандай конфетканы, міне. Балық. Ой, балық дептім ғой. Не, жұмыртқа. Ашылмай жатырмыз. Әкел, мен саған көмектесемін. Қазір мынаны ашамыз. Достар, қараңыздаршы, мына екеуін бүйтіп сыйлыққа берсе, күшті екен. Екеуі күшті композиция болайын деп тұр. Шай және тәтті. Мынандай шай мен мынандай как раз жаңа жылдық тематикада күшті болады. Жақындарыңызға осындай сыйлық жасасаңыздар болады. Бұл да бір идея. Күшті. Күшті, әдемі. Міне, достар, біз мынаны аштық. Мен Ішінен мынандай Мен көгін. жұмыртқалар шықты. Так, Сен. Аяла, саған міне біреу. Мансұрға біреу. Мансұрға біреу көк. Мынау саған қызыл біреу. Қызыл саған біреу. Ал мынау папа екеумізге бір бірден. Ашыңдаршы, ал. Давай, ашып көрші, көрейік. Қандай болады екен іші. Обычный. Кәне. Обычный мынандай киндер екен, иә? Тістеші, кәне, тісте. Попробуй. Кәне, ішін көрсетейік. Іші мынандай екен. Жай шоколадка екен. Дәмі қандай? Киндерға ұқсай ма? Да. Мансұр? Кәне, көрсетші. Тура киндер Ұқсай ғой. ма киндерға дәмі? Тура киндер. Мынаны былай Іліп елкаға іліп қоюға болады екен, қараңыздар. Бүйтіп. Расым елка қой, адамдар бүйтіп алады ғой, Иә. шоколад деген. Ал, достар, біздің распаковкамыз осындай болды. Сіздерге қалай, ұнады ма? Бізге ұнады. Аяла мен Мансұр, сендерге ұнады ма? Қоштасамыз ба? Ал, қоштасыңдар онда. Сау болыңыздар. Аяла Біздің каналымызға подписка мен лайк басыңыз, сосын тіркеліңіздер. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар, достар. Міне, бізде сколько сладостей. Мы будем сейчас пить чай. Всем пока. Қызылды жеймін бе? А мен көк. Маған потому что көк ұнап тұр. Екеуінің дәмі бірдей шығар. Өйткені дәмі бірдей. Пока пока.